Бұл үйде халық суретшісі Әбілхан Қастеев 15 жыл ғұмырын өткізген. Ал 3 күннен кейін қара шаңырақ мұражай үйіне айналмақ. Мұнда қылқалам шеберінің ең үздік 50-ге жуық туындылары қойылмақ. Сондай ақ күнделікті өмірде пайдаланған және іссапарда алып жүрген жеке заттары да бар. Осылайша көптен бері шешілмей келген мұражай мәселесі мерейтойға орайластырылып оң шешімін тапты. Қазір ұл-қыздар әкеден қалған асыл мұраны 5 бөлмелі үйге орналастыруда. Әлемге әйгілі Әбілхан Қастеевтің 9 баласының 5-еуі әке жолын қуыпты. Ал дарын иесінің бауыр еті балаларына айтқан өсиеті еріксіз еске келеді, дейді қызы Гүлдария Қастеева. Әкеміз өте сондай жақсы, жұмсақ кісі болатын. Ешкімге ренжімейтін, ешқашан қабағын тыймайтын. Ешқайсымызға бір қолын тигізіп көрмеген кісі. Әкеміз әрбір құмырсқаны көрсе де, жағы шеверткені көрсе де, соның бәрін өзі жақсы көретті қарап отырғанға. Сондайды қарап отырғанда бізге айтатын, қарындаршы мына құмырсқаны, қандай жұмыс істеп жатыр, шаршамайды, қайта-қайта бір не бір ауыр-ауыр заттарды көтеріп үйлеріне алып барады деп, сонда үйлеріне қарасып жатыр деп, сендер де сонда жұмыскер болыңдар деп. Мерейтой аясында өзге де іс-шаралар қарастырылған. Мәселен, суретшімен уақыт атты көрме 12 ақпанға дейін жалғасса, 17 қаңтар күні тарихи естелік және мәдени мұра проблемалары атты халықаралық ғылыми-тәжірибелік басқосу ұйымдастырылады. Қазір Әбілхан Қастеев атындағы музейде суретшінің 46 кескіндеме жұмысы, 360 графикалық туындысы келушілердің назарына ұсынылған. Бұл үлкен мерекелік мереке қарсаңында көптеген іс-шаралар ұйымдастырылып жатыр. Оның бірі өткен жылдың, яғни 2010 жылдың аяғында, желтоқсан айында біздің Қастеев атындағы өнер мұражайында суретшінің шығармашылығына арналған көрме ашылды. Суретші және уақыт деп аталады. Бұл көрме экспозицияға мысалы 50-ден астам суретшінің шығармалары, сонымен қатар сол уақытта өмір сүрген, өздерімен қатар араласқан замандастарының шығармалары қойылды. Мұражайдағы әр сурет өзінше сыр шертеді, өзінше сөйлейді, бір сөзбен айтқанда тұнып тұрған тарих. Кенесары Қасымұлының сырт келбеті қандай болғанын тарихшылар Қастеевтің қаламынан туған мына портреттен ғана біледі. Басқа да картиналары аса дәлдікпен салынған. Бүгінде ұлттық мәдениетіміздің мәйегіндей болған тума таланттың картиналарының құны өлшеусіз. Өйткені өнер иесінің өзі шетелге шыға алмаса да туындылары шартарапты шарлап кеткен әлдеқашан. Мәселен, ресейдегі Шығыс халықтар мұражайы мен Третьяков галереясы, Киевтегі Тарас Шевченко атындағы музей үйінде және өзге де елдерде қылқалам шеберінің туындылары қойылған. Әйгерім Ердәулетқызы, Ерлан Сағымбеков, Алматы телеарнасы.